65 жастағы ер адам Эйр Астана әуе компаниясына тиесілі ұшақ бортында көз жұмды. Лайнер Қызылорда әуежайына қонған сәтте жолаушы өзін нашар сезінген. Борт қызметкерлері оған алғашқы медициналық көмек көрсеткенмен ажалдан арашалап қала алмады. Компания өкілдерінің айтуынша, азамат бұрыннан онкологиялық аурумен ауырған. Ол жұбайымен бірге Астанадан Қызылордаға ұшар алдында компания ережесіне сәйкес декларация толтырып, денсаулығына қатысты бар жауапкершілікті өз мойнына алатынын айтқан. 14:45 поступило сообщение с борта самолета. Күндізгі 2 сағат 45 минутта 333 рейстегі Астана Қызылорда бағытындағы ұшақ бортынан хабарлама түсті. Яғни ауыр науқастанған жолаушының денсаулығы тым нашарлап кеткен. 10-15 минут шамасында ұшақ Қызылорда әуежайына қонған бойда жедел медициналық қызмет дайын тұрды. Алайда бұл кезде өкінішке орай жолаушы көз жұмған болатын.